тазалық, саулық негізі. Кезекті сапар Сархан ауданында. Ассалаумағалейкум, қымбатты көрермен. Эфирде Экорейд. Олай болса, тұрғындардың тазалық мәдениетін бірге бақылайық. Біз алдымен рейдті аудан орталығынан бастаймыз. 40 мыңнан аса тұрғыны бар Сархан қаласының кіреберісі жаман емес. Көшелері таза, бірақ әдеттегідей бұл көрініс ұзаққа бармады. Бірден Қабанбай Батыр көшесіне атпасын бұрдық. Бұл 26-шы көп қабатты тұрғын үй орналасқан жер, көріністің сыйқы осы. Мұндағы тұрғындар үшін қоқысты арнайы контейнерге емес, терезеден лақтыра салған оңайсында. Сархан өзенінің жағасына келдік. Бұл жерде де қоқыс жоқ емес. Қазір таспагер жақсылап тұрып көрсетеді. Миллион жыл шірмей тұратын пластмас құмыралар, пакет, салафаннан көп зат көрмедік. Қоқыс өзінен өзі бір мезетте жойылып кетпейді. Ол жылдар бойы адамзатқа қауіп төндіреді. Иә, жылдар бойы. Тұрғындардың тазалық мәдениетіне қынжылып қалғанымызды жасырмаймыз. Мәселеге қатысты әкімшілік тарапынан түсіндіру жұмыстары жүрмей ме деген ой келді. Басқасын айтпағанда, айына бір рет тұрғындарды жинап алып, сенбілік ұйымдастырса да, бұл жер қоқысқа толмас еді. Табиғатсыз адамзаттың күні жоқ, оны айтатын табиғаттың тілі жоқ ағайын. Тәуелсіздік көшесіне түсіп, қала әкімі мен коммуналдық шаруашылыққа жауапты мамандардан сұхбат алайық деп шештік. Жол жөнекей тағы біраз қоқысқа көзіміз түсті. Халқы әлеуметтік желілер арқылы, әлеуметтік парақшалар бар, Instagram, Facebook арқылы. Сол кездерде біз жаңа санитарлық тазалық күндерін атап өтеміз. Енді орташа деп айтсам болады. Өйткені көп адамдар осы күзгі, көктемгі айлық кезінде жаңағы әлеуметтік желілерге жарияламағанша көбісі жаңағы тазалық жұмыстарын жүргізбейді. Сол себепті біз арнайы анықтамалар таратамыз. Мысалы, қаланың өзінде күзгі, көктемгі айлықтарды бастау барысында 1500-ға жуық анықтама таратқан болатынбыз. Ол жерде анықтамада қандай жұмыстар атқару керек, жаңа арықтарды тазалау, есік алдын тазалау, және де ол шараларды жүргізбеген жағдайда қандай шаралар, Қазақстан Республикасы заңдарына сәйкес қандай шаралар қолданатыны жазылған болатын. Түсіндіру жұмыстары әлеуметтік желіде болсын, халық қолына анықтама беру арқылы да жүріп отырады. Қала әкімі де барынша ескерту жасап, қолдан келгенше аймақты таза ұстау басты жұмыс дейді. Айта кетейік, өзен жағасы мен Қабанбай Батыр көшесіндегі мәселені де ашып айтты. Қалада енді қоқыс жәшіктері толығымен жеткіліксіз. Жылдан жылда біз алып жатырмыз, өнімділген қаржымызға, сонымен қаржылға жылдан жылда алып жатырмыз, толықтырып жатырмыз, бірақ әлі де қажет. Жалпы Сархан өзенінің бойынша біз көктемде бір қабат тазылап шықтық бәрін, көктемде демалыс орындар салып қойдық халыққа, арнайы қоқыс тастайтын орындар белгілеп қойдық. Енді арасында кездеседі тастайды елдер, бірақ оны уақытысында біз шығаруға тырысамыз. Енді Қабанбай Батыр көшесі 24-26 үйлерде біз осы өткен сенбі күні жиналыс өткіздік. Ол жерде мына қазіргі талапқа сай ОСИ дейді.
одан кейін ПТА дейді, простой талғашты дейді. Осы екі жаңағы басқару жүйесін ұсындық. Ол жерде елдер простой талғашты құрамыз деп келісті, қарапайым серіктестік дейді. Сол жерден әр үйден, әр подъезден бір-бір адам сайладық, үйге бір адам сайладық, осыны қолға аламыз деп сол кісілермен жұмыс жасадық. Осы сенбі күні біз түске дейін сол жерде жиналыс өткізіп жатырмыз. Қош, енді сөзбен емес жұмысты іспен дәлелдейтін кез келді. Сархан қаласы әкімінің тапсырмасы бойынша және де аудандық коммуналдық шаруашылықтың бас мамандары дәл қазір көріп тұрғандарыңыздай қоғамдық жұмысқа атсалысатындармен біз көріп кеткен жерді мұнтаздай таза қылып реттеп жатыр. Ауылдағы ағайынның тазалық мәдениетін бақылайық. Кезек Алмалы ауылдық округінде. Алма көп, қоқыс жоқ деген сенімдеміз. Мынау Алмалы ауылдық округінің тұрғынысыз ба? Иә. Тазалығы қалай? Тазалығы жақсы ма ауылдың? Енді көріп тұрсың ғой. Жақсы ма? Жаман емес. Әкім өзі қадағалай ма? Білмеймін анау, арқтың суы үйді алып жатса да бәрі бір. Анау, тұрғындар ауылда бет алба қоқыс тастап кет қалап, ондай жағдайлар кезіп мұна қазір ошыптан тұра шықсаң сонда көресің. Ауыл тұрғынының айтқан жеріне келдік, яғни көшенің жоғарғы жағы шамамен осы жер болуы керек, бірақ артық шашылып жатқан қоқыс жоқ, десе де рейттермен қарай жалғастырамыз. Тағы біраз жүріп Жамбыл көшесіне келдік. Тұрмыстық қалдықтардың шашылып жатқаны осы жерде кездесті. Қонаев көшесінің де көрінісі мәз емес. Ауылда мәдениет жоқ, ямамаса тазалық сақтамайды деген, санасы төмен деген бір сөзбен айту өте қиын. Себебі осы ауыл үшін барлық жағдай жасап, ауласын, маңайын тап-таза ұстап отыратын адамдар өте көп. Бірен саран адамдар табылады әрине. Тазалықты керек етпейтін, ямамаса немқұрайды қарайтын, тастаған машинамен жүріп келе жатып, лақтырып жүрген жаңағы қоқысын, жаңағы ертең осы қоқыс үлкейіп кетеді ғой, немесе басқаға тәлім болады ғой деп ойламайтын адамдар бар. Ал енді бір сөзімен мәдениет жоқ десем, қазір мен бүткіл халықтың мәдениетін жоққа шығарам ауылды. Олай дұрыс емес. Енді біраз саран адамдар болады. Мен бір мұғалым айтқан, біз өркениетті болып даму үшін жаңағы бай болармыз, қуатты болармыз. Бірақ өркениет пен мәдениетке жету деген ол енді көп еңбекті, уақытты керек ететін дүние. Сондықтан біздің қазірде атқарып жатқан жұмысымыз, істеп жатқан жұмысымыз сол болашақтың ғой, болашаққа жастарға дұрыс болсын, тазалық болсын деп сенбіліктер өткіземіз. Ұдайы жаңа сенбіліктер өткіземіз. Қазір барлық мына не арқылы, телефон арқылы, WhatsApp арқылы нелер бар, солардың бәріне хабарлаймыз, жеткіземіз. Сосын мамандардың әрқайсына берілген өзінің көшелері бар. Әрідік аралап тұрады. Ауылды лас десек орынсыз болады. Бұлай айту себебім қалған көшелері таза. Ал біз көрген Жамбыл мен Қонаев көшесін Асқар Мырза ретке келтіріп, есеп суреттерін уақытында жіберді.
Сархан ауданына қарасты Қойлық ауылына келдік. 800-ге жуық түтін 3000-нан аса тұрғындары бар. Жай ауыл емес, 9 жолдың торабында орналасқан тарихқа бай ауыл екен. Иә, көріп тұрсыздар, ауыл таза, тек бір әттеген айтап болды. Кезінде аурухана болған ескі ғимараттың айналасы күл қоқысқа толы. Енді қазіргі 21-ші ғасырда айта кетсек, енді қазір адамның мәдениет жағынан да кішкене өзін сана-сезім кішкене біз артта қаламыз да, енді көп елмен салыстырсақ та. Енді бірақ біздің қажды адам өз сана-сезімінде де ойлаймын мен. Бұл тазалықты, жаңағы ауамыздың тазалығын бәрін сақтаған өз әрбір азаматтың өз мойнында деп өзім жеке басым ойлаймын да солай. Сол себепті енді қазір біз кішкене ақсаңдаудамыз ол жерде. Енді қазіргі адамдар өздері ішіп келе жатқан, жеп келе жатқан мусорларын жол жөнекей бәрін лақтырып тастап жүреді. Енді өздеріңіз жол жөнекей келдіңіздер, байқаған шығарсыздар. Енді біз күнделікті тазалық жұмыстары жүргізіледі бұл ауылда. Қоғамдық жұмысшыларымыз бар, өзіміздің әрдайым бөлінген. Сол кісілермен күнде тазалық жұмыстарын жүргіземіз, но соның өзінде де ертеңгі күні сол тазаланған жерлер қайтадан мусор шашылып жатады ғой. Енді Амангелді ауылына келіп, іссапарды осы жерден тәмамдаймыз. Енді бізде Амангелді ауылдық округінде 1850 адам тұрады. Оның ішінде осы пограничник ауылында 760 адам. Енді осы ауылдардың тұрғындарының тазалықты сақтау мәдениеті өте жоғары деп айтсам болады. Барлығы тазалықты сақтайды, өздерінің ауласынан шыққан қоқыстарды арнайы мүшіктерге салып, жеңіл автокөліктерменен не болмаса бізге бөлінген техника арқылы қоқыс тастау алаңына апарып тастайды. Жұмыстар жүргізіліп тұрады, әлеуметтік желілер арқылы таратып атамыз, әртүрлі тазалық сақтау шаралар туралы видеолар жібереміз. Осымен бізге берілген уақыт тәмәм. Қымбатты көрермен, тазалықты өзіңізден бастап, көпке үлгі болыңыз. Себебі, сіздің де өлке екарейттің назарында болмақ. Келесі эфирде жолыққанша, елде амандық табиғатта тазалық болсын.